Ассалаумағалейкум достар, сізбен бірге Ерік KZ. Достар, біз бүгін Майнкрафт түсіретін боламыз. 1 минутта және 10 минут және 20 минутта үй соғатын боламыз. Ал сіздер арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Тағы да алдағы уақыттарда не түсірейін, комментарияға да оны жазып кетіңіздер. Достар, мен видео шығармағаныма көп болды, сондықтан сіздерден кешірім сұраймын. Енді аптасына 2-3 видео шығарып тұруға тырысатын боламын. Ал кеттік. Так, достар, бірінші біз 1 минуттан бастайтын боламыз. Достар, 1 минутта үй соғу керек қой, короче. 1 минутта үй соғатын боламыз. Так, біз бірінші заттар алып аламыз. Содан кейін минутта бастайтын боламыз. Так, жерден ағашты алу керек. Так, және де так, қайсыны алсақ болады? Осыны ала берейік. Так, жерден бір осыны алайық. И терезе. И есік. Болды. Так. Қазір басамыз. 1, 2, 3, кетті. Так, достар, енді сіздер әшейін қарап отқанша музыкамен қойып қойын. Сол кезде көңілдірек болады. Ал кеттік, достар. Достар, осымен үй бітті, уақыт та бітті. Қараңыздар, енді не шыққан, не мынау вообще? Бомж тұратын үй ғой мынау. Ё-моё, болмады мынау. Так, достар, енді біз 10 минуттықта үй салатын боламыз. Так, видеоның соңына дейін қарап кетіңіздер. Ал кеттік. Достар, қазір музыка қойып қояйық. Тағы да сол кезде көңілдірек болады. Тез қойып қоямыз, сол кезде іш пыспайтын болады. Так, достар, бізде осындай үй шықты 10 минуттың ішінде. Енді бола ма, болмай ма білмеймін. Сіздер қанша балл беретініңіздер комментарийға жазып кетіңіздер. Міне осындай, короче, міне сәл біртүрлі шықты, бірақ сонда да білмеймін енді. Өзіме қатты ұнаған да жоқ, бірақ сәл нормально енді. Комментарийға жазып кетіңіздер қанша беретіндеріңізді. Достар, енді үйге обзор жасап кетейік. Мына үйдің іші жарқанаттар жүр, бірақ не үшін екенін білмеймін. В общем, үйдің іші мынау. Ал мынау не десеңіздер, бұл машина тұратын гараж. Білмеймін, мына жақта бүйтіп төбеге қарап тұрасың, мына жерде шөптер өсіп кеткен, білмеймін дағы екенін. Міне осындай. Ал не десеңіздер, бұл әрине туалет. Міне өйстіп өйстіп істеп қоямыз да, сіздер осы жерде тышамыз. Десеңіз, достар, бұл әшейін қалжың. Бұл жерде біздің Ақтөс жатады. Яғни ит, итке үйшіксіз жасап қойған едім осы жерге. Достар, бұл бір ойынға ұқсайды. Қай ойын екенін айтып кетіңіздер, егер тапсаңыздар. Содан келеді қандай ойын екенін. Короче, енді осындай енді. Қанша балл бересіздер осыған? Достар, енді біз 20 минуттық үйге, в общем, 20 минутте үй соғатын боламыз. Ары қарай кеттік онда. Достар, короче, осы 20 минут өтті, даже одан да көп болып кетті. В общем, көп уақыт өтті. Осыған енді зың үй соқтым. Ал 1, 2, 3. Ема, достар, қараңыздаршы. Қалай бұлай? Мына үй дерзкий ғой, айтыңдаршы. Ема, мына үйді соғамын деп қолым талып кетті ғой кәдімгідей. В общем, Майнкрафтта ең қиналғаным осы шығар. Ема, сіздер үшін осының бәрін соқтым енді. Так, обзор жасап кетейік. Короче, осындай зәулім үйге ұқсап кетті ғой, татабо. Қараңыздаршы. Ема, қазір обзор жасайын. Мына жақта, короче, отыратын жер, не жерде кітап оқисың, телевизор көресің, сондай. Міне, сондай, сондай. Мына жерде қонақтар келгенде осы жерге ас жайып, тамақ қойып, осы жерде күтіп аламыздар. Күтіп аласыздар. Міне, осындай шеттер енді. Мына жерде даланы көріп тұруға болады, әрине. Міне, мына жақтан бүйтіп шығып, в общем, осындай. Ақбайшын енді бізде осындай бас тиым бар осындай бізде. Бас тиым бар бізде. Так, мына жақтан кіреміз да. И мына жақта біздің үшінші қабат бар. Үшінші қабатта бізде осындай телевизор бар. Міне, ана жерде отырып көресің кайфпен. Міне, міне осындай. Және де ана жерде жататын жер. Ойбай, сәл телефон қатып жатыр енді. Так, осы жерде таза жерде, табиғатта осы жерде отырасың кайфпен, ана жерде, мына жерде жатасың. В общем, бір айтқан сөзі кайф үй ғой анау. Так, мына жақта, мына жақта. Короче, мына жақта шкафтар, әр заттар тұрады осы жерде. Өзің қазынаңды салып қоясың, сондай. Алмаздар, сондай, сондай. Ал мына жақта ванна, мына жақтың суы енді кайф енді, жып-жылы. Ыстық, кейде ыстық болады, кейде жылы болады. В общем, өзіңе қалағандай. Мына жерден шығасың да, и мына жерден жатасың күнге қызырынып. Ойбай. Так, достар, арғы бетте ең қызықты жағдайлар бар. Өте қызық. Так, ана жаққа қалай баратын еді? Қалай баратын еді ана жерден? Шығатын жер қаяқтан? Қойшы, не тизе салайықшы. Мына жерде дұрыс істемей қалыпты. Достар, короче, мына жерде бас тиын бар. Мына жерден бүйтіп шығасың да, ойбай, сәл шыға алмай қалдым. Короче, мені осы жерден тұрасың да, өйстіп, ойбай, ей, ұшып кеттім, ұшып кеттім, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Ұшып кеттім. Так, мына жерден бүйтіп тұрасың да, деп секіресің ғой, короче. Сіздерге ұнады ма? Қалай, комментарийға жазып кетіңіздер. Мына жер енді ең қорқынышты жер енді. Енді көбісін батыл деп түсуге. Өте қиын. Ал мына жерде таза ауада маёвка жасағанға, өте пикник жасағандарға өте керемет. И мына жерде бізде ағаш үй бар, мына жерден өте керемет. Ал және де, достар, мына жерде біздің батут бар. Ей, тоқта. Мына жерден секіреміз қазір. Ой, немене ұшып кете бердім. Так, енді болады. 1, 2, 3. Ибай, мынау батут енді кайф енді ше. Ема, кайф. Міне осындай, короче, мына үлкен үй ғой. Мына негізі барын көрсетпедім мен. Әпсін, видео ұзақ болып кетейін деп жатыр. Ал, достар, осымен видеоны бітірейік. Достар, сіздерге қалай, ұнады ма видео, ұнамады ма? Лайктарыңызды басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Сіздермен болған Ера KZ. Ал, давайте, достар.